Я Қазақстандықтар мемлекет басшысының президент өкілеттігін 7 жылдық бір ғана мерзімге шектеу туралы бастамасын қолдайды. Қоғамдық саясат институтының телефон арқылы жүргізген сауалдама нәтижесі осындай. Оған елдің 3 мегаполис мен барлық облыстан 18 жастан асқан 2394 респондент қатысқан. Қатысушылардың 82,4% президенттің саяси бастамаларын оң қабылдаған. Қатысушылардың 61,7% 7 жыл ішінде сайлауалды бағдарламаларды жүзеге асыруға болатынына сенімді. 15%-ға жуығы 7 жыл ішінде биліктің барлық құрылымдарын монополиялау мүмкін емес деген ойда. Бір қызығы, әрбір 5-ші респондент үшін президент тек бір рет сайланатыны әлдеқайда маңызды.